Үлпілдек. Ау, қарағым. Осы мен сенен бір сұрайын дегенім бар ғой. Сен бос уақытында немен айналысасың? Көңіл күйің қалай жалпы қазір? Ой, ас қарағым. Мен бос уақытында дейсіз ба? Бірден сол сұрақты қоясыз ба? Эфир басталмай жатып. Аха, иә, негізі. Сондай бір сұрағым келіп тұрғаны сенен. Мен бос уақытымда енді кітап оқимын. Арасында ән айтатыным бар. Сосын өзіме мына үстімдегідей әдемі көйлектер тігіп аламын. Жалпы енді білесіз ғой, үлпілдек деген жан жақты. Сіз ше, Асқар аға, немен айналысасыз өзіңіз? Енді мен бос уақытымда осы фотоаппаратпен сурет түсіргенді ұнатамын. Вау, рас па? Асқар аға, оны қалай түсіреді? Мені де түсіріңізші. Қазір ал, олай болса үлпілдек дайын тұр, міне қара. Аха, оң қолыңды көтер. Мен осылай тұрам ба? Аха, енді көлденеңнен түсірем, сол қолыңды көтерсең болады. Енді сәл басыңды көтер. Иә. Аха, енді оңға қарай кет. Оңға қарай. Осылай қарай тұрам ба? Иә, енді жаныңмен тұр. Қазір. Аха, жақсы. Қалай шықты Асқар аға? Болды ма? Мен шаршап қалдым. Иә. Асқар аға, алдымен біз енді бізді күтіп отырған достарымызбен амандасып алайық, иә? Сәлем, сәлем, достар! Эфирде Балапан Лайф бағдарламасы! Қайырлы күн, кішкентай көрермендер мен олардың ата-аналары. Экран алдында жақсылап жайғасып алыңыздар. Біз бағдарламамызды бастаймыз! Студиямыздың байланыс нөмірі 79-77-71, 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Иә, дұрыс айтасың үлпілдек, бізге хабарласып, сұрақтарға жауап беріп, ата-аналарыңа, достарыңа сәлем жолдасаңдар болады. Сонымен үлпілдек, енді менің сұрағыма сен бір толыққанды жауап бермеген сияқтысың. Менің сұрағым, сен бос уақытында немен айналысасың? Енді жалпы Асқар аға, мен де бос уақыт деген бола бермейді. Біріншіден мен орманның беткестер белсендісімін. Оо. Мына біздің кішкентай көрермендердің өзіңіз білесіз. Сүйікті жүргізушісің. Иә. Тиін әулетінің пысық, көзі ашық, жауапкершілігі мол, адамгершілігі мен мейірімі бір төбе. Тиін жан, тиін жан, тоқта. Сен сұрақты дұрыс түсінбеген сияқтысың жалпы негізі. Асқар аға, өзіңіз тоқтаңыз. Әрине мен түсіндім сұрақты. Неге олай дейсіз? Реті келіп тұрғанда енді өзімнің жақсы қасиеттерімді айтып алайын дегенім ғой. Ойпырмай, ойпырмай. Бұл енді бос уақытында немен айналысасың? Жақсы, жақсы. Жаңа айтып кеткенімде негізі мен бос уақытымда көп кітап оқимын, биге қатысамын. Арасында ән шырқайтыным да бар. Сосын өзіме енді үстімдегі көріп тұрғаныңыздай әдемі көйлектер тігіп аламын. Сол Асқар аға, жақсы. Жақсы, енді мен жаңа айтқандай, мен осылай жан жақта айналамның барлығын, айналадағы адамдарды, әдемі сәулет ғимаратты, табиғатты суретке түсіргенді ұнатамын. Қане достар, күлеміз. Аха, 1, 2, 3, тамаша. Суретке түсіретін құрылғыны қалай деп атайды? Бұл құрылғыны фотоаппарат дейді, үлпілдек. Керемет дүние екен ғой, маған суретке түскен ұнайды. Баяғыдан осындай өнеріңіз барын айтып қоймайсыз ба, Асқар аға? Енді үлпілдек, біздің эфир жүргізгенімізге бір талай уақыт болды. Соның арасында өзің де сұрасаң болады, Асқар ағай, бос уақытында немен айналысасыз деп. Енді үлпілдек, мен фотоаппаратпен дәл қазір таныстырайын. Қолындағы құрылғы фотоаппарат, фотоға түсіретін мамандық иелерінің осындай құралы. Ал, сен фотоға түсіретін адамды қалай атайды білесің бе? Жоқ, білмеймін. Оларды фотограф дейді. Суретке әдемілеп сапалы түсіретін мамандар, олар фотографтар. Достар, бүгін көптеген елдерде фотографтар күні аталып жатыр. Яғни бүгін 12 шілде бүкіл әлемдік фотографтар күні. Ең алғашқы сурет француз Луи Дагер 1839 жылы түсірген екен. Ал 1861 жылы ағылшын физигі Джеймс Тартан өрнегі атты фотография тарихындағы алғашқы түрлі түсті фотосуреттін жасаған екен. Сурет тарих болса, ал суретке түсіре білу үлкен өнер, ал оның хас шеберлері фотограф екен
бәріміз жақсы білеміз. Олар қолындағы фотоаппаратты, суреттерді әдемі жарқын етіп сөйлете біледі. Сапалы түсірілген суреттер біздің өміріміздің ажырамас бөлшегі. Өйткені уақыт өте келе сол фотосуреттерге қарап, өзімізді еске түсіріп, әдемі сәттерді, күшті сәттерді көре аламыз. Өте керемет ақпарат екен Асқараға, сондай қызықты екен. Онда мені де естелікке түсіріп алғышы, біраз жылдан кейін қарап отырамыз ғой. Жақсы, ал тағы да түсірейін, қара. Ал бір, екі, үш. Жетеме үлпілдек? Жет, Асқараға. Үлпілдек, бізге қабарласқан көрермен бар екен, енді біз фотоға түсіп жатқан кезде қабарласыпты. Ал, досым, сәлем, сен байланыстасың. Алло? Алло. Сәлем. Есімің кім? Ақниет. Ақниет. Қай қаладан қабарласып тұрсың бізге? Шымкент қаласынан. Тамаша. Ақниет, бүгін біз фотографтар жайында тақырып қозғап отырмыз. Сен суретке жиі түсесің бе? Жоқ, анда-санда түсемін. Яғни саған суретке түскен ұнамай ма? Иә. Жақсы, тамаша. Ал, ендеше, ал бос уақытында немен айналысасың? Бос уақытында сабағымды айналасам, және анама көмектесем. Тамаша, жарайсың, Ақниет, керемет. Олай болса, біз саған сұрақ қояйық. Сен жауап беріп, сол сұрақтың жауабын айтып, жеңімпаз атанып, жарай ма? Жарайды. Ал, олай болса, мұқият тыңда. Әлемдегі ең жылдам ғаламшар қалай аталады? Ал, кеттік. Бір, екі, ау. Ең жылдам ғаламшар. Тағы да бір рет қайталаймын. Әлемдегі ең жылдам ғаламшар қалай аталады? Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес, ал, ау. Ақниет, біз сенің жауабыңды естімей тұрмыз. Сен ойланып, бізге тағы да кейінен қабарлас, жарай ма? Жарай. Ал, бізге қабарласқан тағы бір көрермен бар мекен үлпілдек. Я тексеріп көрейін. Алло, досым, сен байланыстасың. Сәлем. Сәлем. Есімің кім, досым? Айлана. Айлана. Айлана, қай қаладан қабарласып тұрсың бізге? Ұзынағаш ауылынан. Тамаша, көңіл күйің қалай, жақсы ма? Жақсы, өте керемет. Тамаша, Айлана, ал Ұзынағашта ауа райы қалай? Жақсы. Ыстық па? Иә. Байқа, абайла, басыңа күн өткетіп жүрмесің, жарай ма? Жарайды. Ал, Айлана, бүгін біз фотоаппарат туралы тақырып қозғап отырмыз, фотографтар жайында. Сен жалпы фотоға жиі түсесің бе суретке? Иә. Тамаша, ал бос уақытында немен айналысасың? Сурет салумен айналысамын. Тамаша, керемет. Өте керемет хобби екен, иә? Иә. Жақсы, тамаша, ал олай болса сұраққа жауап берейік, дайынбыз ба? Айлана. Айлана, байланыста барсың ба? Да, бармын. Ал, дайын болса мен сұрақты оқиымын. Әлемдегі ең жылдам ғаламшар қалай аталады? Кеттік. Меркурий. Тамаша, Айлана, керемет. Ендіше екінші сұраққа көшеміз. Бәйтерек монументінің ұзындығы қанша метр? Кеттік. Бір, екі, ау. Некесі? Бәйтерек монументінің ұзындығы қанша метр? Кеттік. Астана қаласындағы Бәйтерек монументі Астана қаласының символы. Ал кеттік. Бір, екі. 97. Тамаша, жарайсың, Айлана. Ал, үлпілдек, Айлана, бүгінгі бағдарламамыздың алғашқы... Алғашқы жеңімпазы! Сен үшін жүректен құттықтаймыз! Бәрекелі, Айлана, кімге сәлем жолдайсың? Отбасыма. Тамаша, біз де сенің жақындарыңа сәлем жолдаймыз. Сау бола ғой, досым! Ал, біз бағдарламамызды жалғастырайық, ес қарағым? Егізі, мұнау деген, мен бұрын соңды естімеген өте қызық ақпараттар екен. Маған қатты ұнап қалды. Сіздің мұна қолыңыздағы фотоаппаратыңызда керемет екен. Мен де негізі суретке сапалы,
Жақсы, үлпілде қолым босаса, үйретем міндет түрде, білесі, мен саған ешқашан жоқ демеймін. Бірақ енді уәде де бере алмаймын, әйтпесе енді күнде тықылдап қоймайсың. Сондықтан енді барынша үйретуге тырысамын. Асқар аға, маған бір рет көрсетсеңіз болды. Мен деген өте зерек деймін ғой, тез үйреніп аламын. Сөз берем Асқар аға, бір рет көрсетсеңіз болды. Жақсы, ал ендіше көрсетіп көрейін. Ал, үлпілде қара. Қай жерің қазақ? Мұна бір тесікке қарайсың. Аха, енді қолыңмен мынаны басасың. Аха, ал, бір, екі, үш. Оператор ағай, қозғалмаңыз, біз қазір сізді түсіріп жатырмыз. Опа! Үлпілде, сенің суретін тамаша шығыпты. Жақсы, ал, ендіше елімізде басқа қандай жаңалықтар болып жатыр екен. Соған назар аударайық, әлпілде. Назар аударайық, етерде Балапа Ньюс Айдары. Астана қаласында бәйге түрлері бойынша республикалық жарыс өтті. Шабандоздар 7 шақырымдық жорға жарыс, құнан бәйге, 15 шақырымдық топ бәйге, 22 шақырымдық аламан бәйге бойынша сынға түсті. Жарысқа еліміздің 17 облысы мен Астана, Алматы, Шымкент қалаларынан спортшылар қатысты. Осы жарыста жүлделі орын алған барлық шабандоздарды құттықтап, алдағы жарыстарда тек сәттілік тілейміз. Жаңадан қосылған көрермен Балақай сәлем, бұл Балапан лайв бағдарламасы. Біздің байланыс нөміріміз 797771, 797772. Астана қаласының коды үлпілдек. 7-7-7-7-7. Бізге хабарласып, ойларыңмен бөлісіп, достар, сұрақтарға жауап беріп, Айлана досымыз сияқты жин базатан. Ендіше үлпілдек, осы арада бізге хабарласқан көрермен бар мекен? Бар екен, Асқарағы. Сен байланыстасың, досын. Сәлем. Есімің кім? Есімің Абылай болады. Абылай, тамаша. Қай қаладан хабарласып тұрсың бізге? Атырау қаласынан хабарласып тұрмын. Керемет, Абылай. Бос уақытыңды немен толтырасың, немен айналысасың? Мен бос уақытымда футбол ойнап, не әртүрлі спорттармен шұғылданасың, иә? Тамаша, керемет. Ал, суретке жетсесің бе? Жоқ. Ал, суретке түсіргенді жақсы көретін шығарсың? Иә, суретке түсіргенді жақсы көрем. Көбінесе жиі нені түсіресің? Достарыңды, табиғатты ма, қаланың көркем жерлерін бе? Жоқ, қаладағы ғимараттарды, нелерді түсірген керек, адамдарға жүрген. Яғни бүгін сенің де мерекең, бүгін фотографтар күні екен, шын жүректен сені құттықтаймыз, Абылай. Ал, олай болса сұраққа жауап берейік, дайынбыз ба? Дарайын. Ал, мұқият тыңда. Өзің кім? Ау? Абылай? Абылай? Ал, олай болса тұтқаны жақынырақ ұста, Толағай Батырдың туған жері қалай аталады? Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Ал, олай болса, жауабыңды бізге айта ғой. Абылай, нұсқан бар болса, әлде ойланып кейін хабарласасың ба? Жоқ, қазір айтам. Аха, Абылай, енді ойланатын уақыт өтіп кетті. Біз сені күте алмаймыз. Себебі бізге хабарласып атқан тағы да көрермендер бар. Жақсы ма? Абылай? Жақсы, Абылай, бізге кейіннен хабарласып, нұсқанда айтсаң болады. Жақсы ма? Сау бола ғой. Достар, осы аптада біз Ахмет атамыздың шығармашылығымен танысып жатырмыз. Өздерің оқып танысқан шығарсыңдар, иә? Десе де айтып өтейін. Ахмет Байтұрсынұлы 1872 жылы 5 қыркүйекте қазіргі Қостанай облысы Жангелді ауданы Сарытүбек ауылында дүниеге келген екен. Қазақ халқының 20 ғасырдың мемлекет қайраткері, қазақ тіл білімі мен әдебиеттану ғылымдарының негізін қалаушы. Ал ол өте кемеңгер білімді ғалым тұлғаның бірі болған екен. Дұрыс айтасыз. Асқар аға, негізі біз шығармашылығымен танысып жатқан тұлғалар сорып салма ақындар.
сізге шешен тұлғалар екен, е? Е? Оқып отыр болсаң, қызығасың. Ал егер мен сондай ұлы тұлға болып келсем, не істейсіз? Мысал қарамышы? Е? Алдарыңызда әдебиет танушы, ақын, ғалым, публицист, үлпілдек Жаңғақ Байқызы. Қалай әдемі естіледі, әз қарама? Үлпілдек, осындай қияли ойлар саған қайдан келеді осы? Үлпілдек, сен сияқты досым барына орғы, мен өте қатты қуанам. Рас па? Рас айтам. Рахмет, ялып қалдым ғой, Асқарыға. Иә, достар, Үлпілдек тағы мақтанып кетпей тұрғанда, кішкентай достарымыздың бізге жолдаған видеоларын бірге көрейік эфирде, бірге оқиық айдары. Ахмет Байтырсыналы, достыма хат. Қырағы қия жазба соңғармай, қажымас қашық жолға тұлпармай, үйірген өлік сені өрге сүйреп, шығармақ қырбасына үңкәріңай. Жарқырап жақсылықтың таңат байдыр, түнерген төбемізден бұлтарылмай, көк етті көн терілі көніп қалған, сұқса да шыдай беру жұрт жарылмай, кім біліп ерембегін сезіп жатыр, кім шыдап жолдастыққа төзіп жатыр. Сасықмай салқын жүрек, санасыздар алаңсыз ақ малдасын езіп жатыр. Ахмет Байтұрсынұлы жиған терген, ойын ойып, орындап қойып, дұрыс салғандай өрнекке, қаннан қайып, қайырдан жүріп, құрап сөзді телмекке, еңбекке егіз тілмен жақ, еңбесін сөйлеп бақ, Именіп көптен сақтықып, еппен тасалама ойынды. Ашынса еттін, ашылмақ бетін, тірі көмбе бойынды. Жүрегін жарасын, көрсет жұртқа қарасын. Достар, бұл Балапан Лайф бағдарламасы. Жаңадан қосылған көрермен Балақай, сәлем! Бізге хабарлас, байланыс нөміріміз 79-77-71, 79-77-72, Астана қаласының коды 8-71-72. Ал дәл қазір бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар, сұраққа жауап беріп, оймен бөлісіп, жеңпаз атанам дейді. Есімін кім, досым? Сәлем! Сәлем! Есімін кім? Тоғжан. Тоғжан, қай өңірден хабарласып тұрмыз? Алматы қаласы, Байтерек ауылы. Тамаша, Тоғжан, ал сен бос уақытында фотоға түсірген ұнатасың ба? Кейде. Кейде, иә? Қандай заттарды, немесе кімді түсіресің суретке? Гүлдерді, шағы. Бауырларыммен фотоға түскенді ұнатам. Тамаша, керемет. Ал олай болсам, сұраққа көшейік, иә, досым? Иә. Ал, Тоғжан мұқияттың да. Толағай Батырдың туған жері қалай аталады? Осы сұрақтың жауабын біздің көрермендер әлі таппай жатыр. Олай болса, біз санайық, сен ойлан. Кеттік. Бір, екі, үш. Шығыс Қазақстан облысы. Тарбағатай ауданы. Жоқ, өкінішке қарай, бұл жауабың нақты емес. Тоғжан бізге ойланып, тағы да кейінен хабарлас. Енді, достар, бұл сұрақтың жауабын бірге оқиық айдарында біз сендерге айтқан едік. Толағай Батырдың жырын оққан кезде, иә, Үлпілдек? Иә. Ал олай болса, біз бағдарламамыз одан әрі жалғастырайық, Тейінжан. Дәл қазір менің жаныма, біздің жанымызға кім келіп жайғасты, білесің бе? Кім, Асқараға? Өзі өте әдемі келіп алыпты, я, қараңшы? Я, өте әдемі кейінген, күліп отыр, жадырап отыр. Бүгін біздің қонағымыз есімі Нұрасыл, және Үлпілдек бір айта кететіні Нұрасыл біздің әріптесіміз. Қалай, көңіл күй қалай? Жақсы. Ал, олай болса, Нұрасыл, енді біздің әріптесімізде байтып өттік. Сол туралы толығырақ айтып кетсен, қандай бағдарлама жүргіздің? Қане, бізге қосыл бағдарламасынан жүргіздің. Қай уақытта жүргіздің?
7-8-лерде басталды. Ал, енді саған ол жалпы кәсіп ұнады ма, бағдарлама жүргізген? Я өте қатты ұнады. Жақсы, енді олай болса, сен жайында қазір сюжет көрейік, содан кейін сұхбатты жалғастырамыз, я? Жақсы. Темірбек Нұрасыл, Астана қаласының тұрғыны. Жасы 11-де. Вокалға қатысып, ән айтат. Түрлі концерттер мен бағдарламаларды жүргізет. Бос уақытында кітап оқып, табиғатта серуендегенді ұнатат. Нұрасылдың бір ағасы, екі қарындасы және де екі інісі бар. Отбасының мақтанышы Нұрасыл үнемі үлкендерді құрметтеп, кішілерге ізет көрсетуді бірінші орынға қояды. Нұрасыл, өте жан-жақты бала екенсің, енді музыкалық мектепте білім алады екенсің, сол туралы айтып берсеңізге. Музыкалық мектепте ән айтамыз, распевка жасаймыз. Яғни вокал үйірмесі бойынша қатысасың ғой, ал аспаптарда ойнайсың ба? Жоқ. Ойнамайсың, ә? Жақсы. Ал, қосымша, қандай өнерің бар? Қандай үйірмелерге қатысып жүрсің? Вокал. Вокал? Жақсы, тамаша. Ал енді спортпен шұғылданасың ба? Спортпен, я. Қандай спорттармен шұғылданасың? Футбол. Ал? Футбол. Футбол. Ал, жақсы, тамаша. Енді қазір Европа чемпионаты өтіп жатыр, көріп жүрсің бе? Енді сенің ойынша бұл мәреде кім жеңімпаз болады? Екі құрама финалға шықты, я? Кім жеңімпаз болады? Бірінші құрама. Бірінші құрама, яғни сен ойынша Испания құрамасы, я? Керемет, жақсы. Ал олай болса, достар, үлпілдек, бүгін енді фотографтар күні екен. Жалпы суретке түсірген ұнатасың ба? Е. Не түсіресің көбінесе, кімді түсіресің? Отбасымды. Жақсы, енді бүгін, яғни сенің тағы да бір мерекең десем, артық айтпас. Я, ендіше, дәл қазір, Нұрасыл, енді менің де хоббиім ол суретке түсіру, сондықтан дәл қазір рұқсат болса, мен сені естелікке суретке түсейін, ә? Күліп отыр, жақсы ма? Күліп отыр! Ал, үлпілдек, сәл! Мен артқа жылжын, ә? Сен артқа жылжы. Тамаша, керемет. Ал, олай болсам, сенің тұрақты сұрағың. Қоя қой. Нұрасыл, сен өскен кезде кім болуды армандайсың? Әнші болуды. Актер болуды. Ал, кімді үлгі тұтасың? Әншілерден кімді үлгі тұтасың? Қайрат Нұртас. Жақсы, тамаша. Ал ендіше біз студияға келген қонақтармен міндетті түрде ойын ойнаймыз. Дайынсың ба? Жалпы енді Балапан Лайф бағдарламасын көріп тұратын шарсың, е? Ал кел олай болса, біздің үстеліміздің жанына келе ғой, тұра ғой, дәл қазір. Жоқ, мына жақтан кел, мына жақтан кел. Менің қасыма кел. Аха, қазір біз саған... Ой, ал қарға, кедерді кептіріп жатыр ғой маған. Жақсы, алып тастайым, үлпілдек. Ай, сен де тықылдап. Жақсы, ендіше қазір Нұрасыл мына үш шарды төбеге қағып, стақанға кім көбірек түсіреді, сол жеңімпаз атанады. Жарай ма? Жақсы ма? Дайынбыз ба? Ал, олай болса, кеттік. Мен бірінші бастаймын. Бір, екі, үш, бастадым. Неғұрлым енді шарды төбеге қаттырақ қағу керек. Бәрекен, сол құрым қызық болады. Ал, жоқ, өкінішке қарай. Мен бірінші шарды түсіре алмадым. Ал, кеттік, екінші. Тамаша, екіншісін түсірдім. Үшінші. Шарды жоқ, өкінішке қарай, мен бұл ойында бірақ шарды стақанға түсірдім, ал ендіше біздің қонағымыз Нұрасыл кеттік. Ал, сәт тілек, досым! Тамаша, жақсы, түсірдік дейік. Қане түсі? Жақсы, тамаша, және... Соңғысы? Соңғы, есеп, екте бір Нұрасыл қала берсін, ал олай болса... Студияға келіп, сұхбат бергеніңе көп-көп рахмет. Мына тамаша дипломды біз саған ұсынамыз. Жақсы ма? Сау болу ғой. Сау болу, досы. Бәрі келді. Тамаша, достарыңа сәлем жолдап қой. Жақсы. Ал, достар, біз бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Дәл қазір бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар, балансқа қосайық. Сәлем, досым. Сәлем, сәлем. Алло. Алло. Досым, есімің кім? Айгүлім. Айгүлім, қай қаладан хабарласып тұрсың бізге? Орал қаласынан.
Тамаша. Айгүлім, бүгін біз жалпы балалардан бос уақытында немен айналысасың деген сұрақты қойып жатырмыз. Сол сұрақты саған да қояйық. Мен бос уақытында домбыра тартумен айналысамын. Тамаша. Ал суретке түсірген ұнатасың ба? Бүгін фотографтар күні екен. Иә, ұнатамын. Қандай суреттерді түсіресің? Иә. Кімді түсіресің? Көбінесе табиғатты және де аспанды түсіремін. Аспанды? Иә, өте керемет. Жақсы, олай болса, Айгүлім, біз сұраққа көшейік. Дайынбыз ба? Айгүлім, байланыста барсың ба? Иә. Ал мұқият тыңда. Толағай Батырдың туған жері қалай аталады? Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Ал, Айгүлім. Толығырақ айтсаң. Толығырақ айтсаң. Қандай өзеннің жағасы? Осындай бір сендерге көмек болсыншы, достар. Ал, Айгүлім. Жауап бар ма? Болмаса, кімге сәлем жолдаймыз? Достарыма. Тамаша, біз де сенің достарыңа, жақындарыңа сәлем жолдаймыз. Достар, енді бұл сұрақтың жауабының бір көмегі болсын сендерге. Толағай Батырдың туған жері бір өзеннің жағасында орналасқан. Сол қандай өзен, соны айтсаңдар. Мұқият ойланыңдар. Достар, сендердің күлкілі видеоларың болса, 8-747-460-67-31 WhatsApp нөміріне міндетті түрде жіберіңдер. Солай емес пе? Біз бұл жолы да өздерің жолдаған қызық күлкілі видеоларды жинақтадық. Дәл қазір бірге тамашалап, бәріміз бірге күліп алайық. Эфирде көрейік те күлейік айдары. Жақсы. Үлпілдек, сонымен саған суретке түсірген ұнады ма? Әрине, Асқараға, өте ғатын ады. Ал суретке түскенше? Суретке түскен маған баяғыдан ұнайтын, ал түсірген одан да ғатын ап қалды. Бүгін орманыма барып, достарының бәрін естелікке суретке түсіріп шықпасам? Ал немен түсіресің? На фотоаппаратты тағы да орманың алып кетесің бе? Әрине, Асқараға, жақсы. Достар, енді міне осымен бұл аптаны да қорытындылаймыз, жақсы ма? Осы аптада біз пайдалы көкөністер мен жемістер туралы, салауатты өмір салты, ұлттық аспаптар мен фотограф туралы қызық ақпарат айттық. Сендерге пайдалы болды деген сенімдемін. Сұрақтарға жауап беріп, атсалысқан ақылды достарымызға да алғыс айтамыз. Ал ендеше күндерің сәтті өтсін. Біз туралы достарыңа, бауырларыңа, ата-аналарыңа айтып барыңдар. Я демалыста таза ауада серуендеп, музыка тыңдап, әбден демалып келер, аптаға күш жинап келіңдер. Я келесі аптада жүздескенше, достар, сау болыңдар!